Пәкістан астанасы Исламабад маңында шейттер мен сунниттер қақтығысты. Қарулы шейттер діни рәсімдерін өткізіп жатқан сунниттерге шабуыл жасап, 7 адамды өлтірген. Тағы 32-сі жарақат алды. Осыдан кейін Исламабадқа жақын Равалипин қаласында сунниттер шейттерді атқылып, 8 адам қаза тапты, тағы 30-ы жараланған. Осы қанды оқиғалардан кейін билік елде коменданттық сағат енгізді. Бұл қақтығыстар мұсылмандар үшін қасиетті Мұхаррам айында болып жатыр. Шейттер осы айда Мұхаммед пайғамбардың немересінің қазасына орай діни жоралғыларын өткізеді.